өнеге қазақ қалық ертегісі бұрынғы заманда бір үлкен шаһар болыпты бұл шаһардың ханы болыпты хан халқының жағдайын білу үшін әр күні жаман киініп жай кісі болып шаһарды базарды аралап жүреді екен күндердің бір күні хан базарды аралап келе жатып басына бір кесек алтын аяғына бір кесек алтын қойып жатқан бір адамды көреді Моны көріп хан неше күндей бұны сыртынан бақылап жүреді бұл адам күнде солай басына аяғына алтын қойып жатады сонда хан сен не неғылған адамсың деп сұрайды ол адам басын көтеріп мен ақыл сатушымын дейді о олай болса маған бір ақыл сатшы дейді патша сонда ол адам хоп болады бірақ әр ақылым мың алтын дейді хан санап мың алтын береді сонда ол не істесең де ойлап істе ойламай іс қылсаң қор боларсың дейді одан соң хан ордасына келіп баяғы сөзді көзге түсетін жерлерге орамал дастарқандарға дейін жазып қояды күндерде бір күн хан шашын алғызатын болып шаштараз алып кел деп бас уәзірге әмір қылады уәзір дереу бір шаштаразға барып ертең келіп ханның шашын ал деп бұйырады ертеңінде шаштараз ханның ордасына келе жатса алдынан уәзір шығады уәзір әй шаштараз ханның чашын қандай ұстарамен алмақсың дейді шаштараз е тақсыр күндегі ұстап жүрген жай ұстарамен аламын да жақсы ұстараны мен байқұс қайдан табайын депті деп. сонда өзір, ой ақмақ, ханның чашын жай ұстарамен алуға болмайды мә мынау ұстарамен ал деп қалтасынан шығарып алтын сапты ұстара береді шаштараз қуанып ханның ғұзырына келіп шашын жібітіп бастайды сол уақытта шаштараз не істесең де ойлап істе ойламай іс қылсаң қор боларсың деп барлық жерге жазылған сөзді көреді да мұна қой мына уәзірдің ұстарасын қояйын өзімнің үйреніп жүрген жаман ұстарам мен ақ ханның шашын алайын деп ішінен ойлап уәзірдің алтын сапты ұстарасын былай қойып өзінің ағаш сапты жай мен шашын ала бастайды бұны көріп хан ішінен бұл ақымақ алтын сапты ұстарасын менің шашымды алуға қимады ғой оны менен артық кімнің шашын алады екен тоқтай тұр мен саған көрсетейін деп шашын алғызып болған соң хан дереу жендеттерін шақырып келіңдер деп бұл шаштараздың басын аламын деп әмір қылады шаштараз мұны естіп неге қылмысты болғанын түсінбей қайран қалып тұр еді жендеттер келген соң бейшара шаштараз ханның аяғына жығылып тақсыр менің басымды алсаңыз ризамын менің күнәмді айтып алсаңыз дейді сонда хан басында менің шашымды алтын сапты ұстарамен алмақшы болдың ақырында оны менен аяп ағаш сапты жай ұстарамен алдың мені қорладың сенің күнәң осы дейді сонда шаштараз ойбай ау жаңа сіздің шашыңызды алуға ордаға келе жатқанда алдымнан бас уәзіріңіз шығып ханның шашын алуға мына ұстара лайық деп алтын сапты ұстараны беріп еді мен сіздің шашыңызды жібітіп жатып әр жерге жазылған не істесең де ойлап істе ойламай іс қылсаң қор боларсың деген сөзді көріп бұл уәзір берген ұстараның қандай екенін білмеймін ханға бір зиян келтіріп жүрмейін үйренген өзімнің ұстараммен алайын деп едім өзімнің жай ұстараммен алған себебім осы дейді хан адам жіберіп бас уәзірді алдырып мынау ұстараны шаштаразға сен бердің бе деп сұрады уәзір мен бердім дейді онда бұл ұстарамен уәзірдің шашын ал деп бұйрық береді хан шаштараз алтын сапты ұстарамен уәзірдің шашын тартып қалғанда уәзірдің жаны шығып кетеді сөйтсе бұл уәзір ханға қас екен ханды өлтірмекші болып ұстараны зәрге суарған екен бұны көріп хан шаштаразға разы болады көп алтын күміс сыйлық беріп үйіне қайтарады достар каналымызға жазылып лайк басып өнегелі ертегілер тыңдап тұрайық сын пікірлеріңізді жазып кетіңіздер сау болыңыздар